байқағаным жүрегінде пайғамбарымызға деген махаббат бар дейді. Сондай адамдардың адасқанын көрмедім дейді. Ассалаумағалейкум жамағат. Бізді қиямет күні Алланың қаһарынан қорғайтын нәрсе не? Құран жаттау ма? Әлде басқа қандай ғибадатымыз бізге қорған болмақ? Видеоны аяғына дейін қараңыз. Біздің каналымызға тіркеліңіздер. Лайк басыңыздар. Видеоны таратып, сауапқа кенеліңіздер. Мына фитна заманында, жанжал көбейген заманда сені Құран алып шықпайды. Құран жаттасам, Алланың мейіріміне бөленем деген ойда шығарсыз. Жоқ, қателесесіз. Себебі Құранның кілті бар. Ол кілтті алмастан Құранды ала аласыз, Алла береді сізге. Бірақ ертең қарсы жау болады сізге. Даусы ғана керемет, жаттағаны бар. Ел оны құрметтеп төрге шығарады. Бірақ сол Құран жаттаған бауырымыздың бойында Құранның иісі жоқ. Пайғамбарымыздың иісі жоқ. Қаншама адамдар бар, ұстазым Алла разы болсын айтады. Көрдім дейді көзіммен, кәпір болып кетті дейді, Құран жаттаған. Мен өзімнің тәжірибемде көрдім. Құран жаттаған күнә істеп жүр. Анауына күнә емес. Кейбір ғалымдар оны кәбираға кіргізген. Кәбира дегеніміз не? Үлкенге кіргізген. Мысалға айтатын болсақ, арақ ішу. Мысалға айтатын болсақ, зина жасау. Осылардың біреуін бағанағы бауырымыз жасап жүрді. Бірақ Құран жаттаған. Өтірік айту бізде кәбираға жатады. Соны айтып жүрді. Құран жаттаған. Құраннан басқа ілімді меңгеріп аман қалам дейсіз бе? Аман қалмайсыз. Бұған амал ету керек. Бір-ақ нәрсе алып қалады дейді. Білесіз бе? Махаббат. Шынайы махаббат сізді алып қалады. Ұстазым айтады, мен қарапайым адамдарды көрдім дейді. Ол Құран жаттаған емес. Әзһарға кіріп тақия киген ғалым да емес дейді. Мен сияқты ілім алмаған да дейді. Қарапайым саудагер, қарапайым тіршілікпен жүрген біреу. Бірақ байқағаным жүрегінде пайғамбарымызға деген махаббат бар дейді. Сондай адамдардың адасқанын көрмедім дейді. Салафит болып кеткенін көрмедім дейді. Тағы басқа болып кеткенін көрмедім дейді. Бірақ бағынағылардың басқа болып адасқандарын көрдім дейді. Неге? Себебі сені шынайы фитнадан алып шығатын ол ілім де емес, амал да емес. Ол не? Махаббат алып шығады. Махаббат алып шығады бізді. Ал махаббаттың бастамасы ол кім? Аллаға махаббат қоя алмаймыз. Ол мүмкін емес, мүмкін емес. Жаратылмағанға жаратылған махаббат қоя алмайды. Жаратылған тек жаратылғанға махаббат қояды. Сол үшін Алла тағала біздің әлсіздігімізді біледі, мейірімділігі жаратқанға, жаратылғанға махаббат қойыңдар деп кемел сипаттағы кімді жіберді? Пайғамбарымызды жіберді. Мынаған қараңдар да осыны сүйіңдер деді. Сүйгілерің келсе осыны сүйіңдер деді. Әл Имран сүресінің 33-ші аятында не дейді? Аллах субханала тағала пайғамбарымызға айтады, бірақ бізге нұсқап жатыр. Астаизу биллахи, қул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллаху ва яғфир лакум зунубакум. Я Мұхаммед, сүйіктім оларға айт, бізге айтып жатыр. Егер олар Алланы сүйем деген болса, саған ерсін, сені сүйсін. Сонда Алла айтып жатыр, мен оларды сүйем. Жаратылған тек жаратылған сипаттай алады. Қиял әлеміне кіргізе алады. Жаратылған тек жаратылғанды. Ал Алла жаратылмаған, оны біз суреттей алмаймыз. Алланың мейірімі кемел сипаттағы пайғамбарымызды берді.